Аягөздө көп балалуу отбасыларды баспана менен камтуу маселеси басты назарда. Быйылдан баштап әкімдік арнайы жер телімдерін бөліп, инфрақұрылымдық желілерді тартып бермекші. Жергілікті билік құрылыс жұмыстарына да көмектеседі. Мамырсу ауылының тұрғыны Әсел Мамытова 5 баланың анасы. Өзі перзенттерін бағып үйде отыр. Азаматы еңбек еткенмен жалақысы аз. Сондықтан атаулы әлеуметтік көмек алушылар тізімінде. Сәуірдің бірінен бастап жаңаша форматта берілген жәрдемақы алып, арыздық несібенің көбейгеніне қуанып отыр. Балаларына киім-кешек алып, үйді жөндеуден өткізе бастапты. Қазіргі 125 мың алдым керек, осы кейінгі тағайындалған апрельден бастап неткеніне. Тәубе, соның арқасында мал алдық. Қазір екі бастай алдық енді солай. Соның үйдің сыртын жасап, ақырын көп көмек тиіп жатыр бізге. Келешекте сол малымызды өсірсек дегеніміз, мал алып та қосымша малдар алып. Өйткені 5 баламыз бар, соны оқыту керек. Аягөз ауданында 3000-нан астам көпбалалы отбасы бар. Оларға мемлекет тарапынан жан-жақты қолдау көрсетіліп келеді. Өткен жылы атаулы әлеуметтік көмек алатындар саны 5800 адам болса, биыл 7000-ға жуықтаған. Бюджеттен бөлінетін қаржы көлемі де ұлғайып, 1 миллиард теңгеден асыпты. Мектептегі көпбалалылардың тұрмысы төмен отбасылардың балаларын бір тегін тамақпен қамтамасыз етіледі. Балабақшамен қамтамасыз етіледі. Одан кейін мектептегі жаңағы формалары, үстінде киетін киімдері и оқулықтар мысалға қамтамасыз етіледі, тегін қамтамасыз етіледі деп тұр. Ендігі мәселе осы аудандағы үлкен бір мәселе болып тұрған енді көпбалалыларға баспанамен қамтамасыз ету. Енді бұл жөнінен де жұмыстар жүріп жатыр. Ауданда 400-ге жуық көпбалалы отбасы баспанаға мұқтаж. Алдағы уақытта осы мәселені жүйелі шешу үшін арнайы жер телімдері беріліп, инфрақұрылымдық желілер тартылмақшы. Құрылыс жұмыстарына да жан-жақты қолдау көрсетіледі. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Аягөз ауданынан.